Баршаңызға қайырлы күн, достар. Бүгін сіздерге дәмі ауызда еритін сникерс тортының рецептісін ұсынатын боламын. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қарап, лайк басып, комментария жазып, менің арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен бисквитті пісіріп, пешевой пленкаға ыстық күйінде орап, 5 сағатқа холодильникте қалдырып қойған болатын. Енді сол бисквитімізді 3-ке немесе 4 бөлікке бөліп аламыз. Негізі бисквитіміз осындай жұмсақ болып шыққан, мен оны 3 бөлікке бөліп алдым. Бисквиттің рецептісі менің арнамда бар, қарап көрсеңіздер болады. Кремін дайындап аламыз, творожный сырға, сливки, сахарный пудра қосып, миксермен жақсылап араластырамыз. Кремде ешқандай түйіршіктер қалмау керек, сондықтан жақсылап араластырамыз. Енді тортымызды жинаймыз, осылай астына кішкене ғана крем жағып жібереміз, торт жылжып кетпес үшін. Кремді осылай айналдыра отырып жағып алып, тегістеп шығамыз. Егер сіздерде бұндай тегістейтін құрал болмаса, жай ғана пышақтың көмегімен тегістеп алсаңыздар да болады. Үстінен екінші кожды қойып, тағы да крем жағып шығамыз, бірақ та бұл жолы кішкене жұқарақ етіп жағамыз. Және үстінен тағы бір рет осылай шетінен ғана қалың етіп крем жағып шығамыз. Арасында мен вареный сгущенка пайдаландым. Негізінде өздеріңіз қолданып карамель жасасаңыздар да болады. Менде дептің сгущенкасы, ол өте жақсы, өздеріңіз білетіндей. Дәмі де қойылығы да жақсы. Оның үстінен арахис қойамыз. Егер арахис соленый болса, дәмі өте әдемі шығады. Мен үшінші қорызды қойып, кішкене осылай қолмен басы жөреміз. Және қалған кремнің барлығын жағып, шет-шеттеріне де, үстіне де бір келгетіп тегісте аламыз. Бетіне ганаш дайындаймыз, ол үшін мен рахаттың шоколадын пайдаландым. Оған сұйық май қосып, екеуін микроволновкада ерітіп, үстінен арахис қосып араластырамыз. Бізде ганаш ыстық болмауы керек, себебі кремді ерітіп жібереді. Және де былай астына фольга қойып шықтым, жаңағы ыдысымызды құртпас үшін қазір шоколад. Ганашты құйып, шет-шетінің бәріне жағып, тегістеп, айналдырып шығамыз. Фольганы жай ғана осылайша алып тастап, астын тазалап аламыз. Бетіне кез келген заттармен сәндеп қоя берсеңіздер болады. Әртүрлі шоколадтарды немесе ешнәрсемен сәндемей-ақ, құр өзін қойсаңыздар да өте дәмді көп болады. Бізде осындай түрі де дәмі де өте керемет тартып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер дәл осы рецептің сіздермен болған аралығын.